Шымкентте еліміздің болашақ қорғаушыларын әскери есепке тұрғызу басталды. Бұл іс-шара 5 қаңтардан 31 наурызға дейін жалғасады. Есепке тұру үшін жеткіншектерден сұралатыны тек медициналық анықтамағаны. Жалпы биыл өңірімізде 5000-нен астам жасөспірімді әскери есепке қою жоспарланып отыр. Қазіргі таңда жергілікті әскери басқару органдарына медициналық тексеруден өтуге келген жасөспірімдердің қарасы қалың. Мұнда күн сайын 100-ге жуық адамды қабылдау жоспарланып отыр. Алдымен жігіттердің әскери қызметке жарамдылығын дәлелдейтін медициналық қағазы мен қажетті құжаттары тексеріледі. Егер есепке алу барысында емделуге немесе медициналық бақылауға мұқтаж әскерге шақыру жасына дейінгілер анықталса, онда олар емдеу профилактикалық ұйымдарына тіркелетін болады. Айта кетейік, азаматтарды есепке алу жұмыстары жергілікті атқарушы органдары, жергілікті әскери басқару органдарымен бірлесіп жүзеге асады. Жасөспірімдер толық тексеруден өткеннен кейін жастарға әскери шақыру учаскесіне тіркеу туралы куәлік беріледі. Бұл куәлік әскерге шақыру кезінде шақырылушының есепте тұрғанын растайтын құжат болып табылады. В этом году по Шымкенту планируется поставить на воинский учет. Биыл 5000 жасөспірімді есепке алу жоспарда бар. Алдымен олар тексеруден өтіп, одан кейін психологтармен жұмыс істейді. Есепке алу бірнеше айға жалғасады. Әрбір тұрғын өзінің тұрғылықты мекенжайы бойынша толық ақпарат біле алады.